Алыптың адымы, қазақ жазушысы Сәбит Мұқановтың осы бір туындысы кейде еске түсет. Шында да кемі ауқымды нарық секілденген осы бір елмен біздің байланыс соңғы жылдары нығайып келе жатқан анық қой. Осы тұста саясаттанушы Азаматхан Әміртаймен тікелей эфирде тілдесудің сәті түсіп отыр. Азаматхан мырза, қайырлы таң. Бір қарасаңыз, миллиардтан тұтынушы болғанын кез келген кәсіпкер қалайды. Біздің іскерлер қалың нарықты қаншалықты меңгерді? Қытайға экспортымыз қалай, тиімді пайдаланып жүрміз бе бүгінгі таңда? Енді, біріншіден, біз түсінуіміз керек, біздің Қытай, ол біздің көршіміз, және де енді Қытай мемлекетінің экономикасы, ол әлемдік орны бар болғандықтан, біз Қытаймен жұмыс жасай алмаймыз деген еш уақытта болмас ондай бақытты ұстану. Сондықтан біз қалай да болсын Қытаймен жұмыс жасаймыз. Бүгінгіні бір белдеу, бір жол деген бағдарлама іске асып жатыр. Бұл жобаның ерекшелігі сонда, мына сол жобаға кірген елдердің бәрі қаражат тауып, ішкі экономикасын дұрыстай алатын сондай бір бағдарлама жасалды. Сол бағдарлама бүгін Қазақстанда іске асуда. Мысалға, оның біреуісі Қызылорда облысында семент зауыты бүгін іске қосылды. 1 миллион тонна жаңағы көлемде семент шығаратын. Оның сол зауыттың 80% өнімі бүгін Қытайға экспортталып атыр. Мысалға, да, осындай жобалар Қазақстанда бүгінгіні ашылады, ашылып жатыр. Болашақта ол зауыттардың бәрі тауарларын сол Қытайға экспорт жасайды. Сонымен бірге Қытай мемлекеті өзінің тұтынушы нарығына Қазақстанның тауарын кіргізіп жатыр, рұқсат берді. Яғни біздің ауыл шаруашылық өнімдерін дамыту ісін алға қоя аламыз бүгінгіні Қытайдың нарығына кіріп. Сондықтан бұл да бізге бір үлкен мүмкіндік. Әрине, бүгінгіні Қазақстанда Қытайдың бизнес, инвестициялық қаржыландыру бағыты дамып келе жатыр, күн сайын дамып келе жатыр. Әрине, біз одан ол қорқынша келеді бізге. Бір жағынан ол ішкі экономикамызды көтеруге көмек береді. Сондықтан біздің мына сыртқы істер мекемелеріміз осы мәселені жақсылап ойланып, осы Қытаймен жаңағы экономикалық қарым-қатынас туғызған кезде біріншіден қауіпсіздігімізді қарастырып, екіншіден бізге барынша пайдалы болатын жағын ойластыратын болса, әрине Қытаймен жұмыс жасау Қазақстан үшін мен жемісті болады деп ойлаймын. Азаматхан мырзай, Қытай кез келген тауарды талғап алады, зерттейді, залалы тимейтініне әбден көз жеткізіп барып шекарасын ашады, иә? Тіпті әлгі ет өнімдерін қанша тексерді? Ал біздерше санитарлық гигиеналық талаптарды қоя алып отырмыз ба бүгінде? Әрине, бұл жағынан сіз дұрыс айттыңыз. Қытай, ол білесіз, Қытайда компартия, ояқта белгілі жүйе бар мемлекеттік тараптан. Ол жерде жаңағы барлық мәселе ішкі жаңағы тауар алмасу, бәрі санитарлық норманың бәрі бақыланады. Сондықтан Қытайға қай жақтан тауар кірсе де бәрі түгел стандарт бойынша бақыланудан алынады. Әрине, ал бізде Қазақстанда бүгінгіні біздің шекарадан Қытайдан келіп жатқан тауарлардың жаңағы экологиялық стандарттарға сәйкестігін біз тексеріп жатқан жоқпыз. Оның мысалы мынау, әсіресе біздің мынау пестицид, гербицид егін өніміне пайдаланатын жаңағы химиялық заттардың біз бүгін нақты қаншалықты адамзатқа пайдалы екенін біз тексерген жоқпыз. Міне, біздің бұл шала жағымыз, бізді Қазақстан. А Қытайда бұл мәселенің бәрі қаралған, бұл бақылауда ұстанып отырған нәрсе Қытайда. Азаматхан мырза, енді шығыстан батысқа немесе керісінше ағылған керуендер көшін қашан толыққанды қабылдаймыз? Біршама шақырым жолдар салынды. Еуропа біздің дәлізбен Қытай асатын кезді кемі елдегі шағын кәсіпкерлерде асыға тосып жүр емес пе бүгінде?
Бүгін, мысалға, Қытай мен Қазақстан арасындағы тауар айналымды қарайтын болса, 2017 жылы 10 миллиард долларға жеткен етін. Сол баланста біз қарайтын болса, Қазақстан көбірек Қытайға тауар сатады. Біз олардан, бірақ біздің тауар, сататын тауарымыз ол шикізат, шикізат өнімдері, шикізат, газ, мұнай өткіземіз. А Қытайдан біз тұтынушы заттарды алып отырмыз. Ал енді Батыс Европа, Батыс Қытай жолы бүгінгіні Қазақстан экономикасында белгілі бір нақты нәтиже көрсетіп отырған біз, мысалы, кәсіпкер ретінде біз көріп отырмыз, біліп отырмыз. Ол міндетті түрде өзінің бір нақты экономикалық өзінің нәтижесін береді. Рахмет, рахмет Азаматхан Мырза. Тұшымды сұхбатыңыз үшін айтар алғысымыз шексіз. Естеріңізге сала кетейік, бүгінгі таңғы студиямен байланыста болған саясаттанушы Азаматхан Әміртай.